Түркия өз жерінде табиғи газдың мол қорын тапты. Дәл осы өнімнің 99%-ын шеттен импорттап отырған ел жаңа кенішті алдағы 3 жылдың ішінде іске қоспақ. Сөйтіп, газға жарымай отырған мемлекет әлемде көгілдір отын қоры көп 35 елдің қатарына қосылды. Осы елдегі тілшіміз Мерберт қанағатты тыңдайық. Түркия тарихында ең ірі газ резерві табылғаны жөнінде хабарды шетелдік және жергілікті ақпарат құралдары жарыса жазып жатыр. Дегенмен, кеніш жерорта теңізінде емес екен. Кеше ел президенті Реджеп Тайып Ердоған көпті қуантқан жаңалықпен бөлісіп, қордың қара теңізде екенін жария етті. Ердоғанның мәлімдемесінде осы жерорта теңізіндегі дауды да ұмытқан жоқ. 20 Temmuz энергетика дамудың басты факторы ғана емес, ұлттық егемендікті қамтамасыз етуде негізгі рөл атқарады. Жерорта теңізіне қатысты даудың да негізі осы энергетикалық кенді бөлісуде болып тұр. Түркияның теңізден тапқан газы 323 миллиард текше метр. Ел үшін бұл тарихи үлкен олжа. Өйткені, мемлекет жылына шамамен 12-13 миллиард долларды газ импортына жұмсайды. Тағы бір айта кетерлігі, зерттеушілер әлі де шикізат табылатын болжап отыр. Олардың айтуынша, кен орнының жалпы қоры 800 миллиард текше метрде болуы мүмкін. Бұл да Түркиелін 20 жыл бойы газбен қамтамасыз етуге жетеді. Еліміздің тарихын өзгертетін оқиғаға куә болып отырмыз. Қуаныштымыз, әрі мақтан етеміз. Бүгін біз энергетика саласында үшінші елдерге тәуелділіктен құтқаратын қадам жасадық. Түркияда қазірге дейін Адыяман, Чанаккале, Дүжде, Эдерне, Истанбул, Кырклареле мен Текирда провинцияларында газ қоры табылған. Алайда былтыр осы жеті аймақтан тек 37,8 миллион текше метр газ шығарылған. Бұл Түркияның жылдық газ шығынының 0,63%. Қалған 99,37% шетелден импортталады. Сондықтан бұл жаңалық пандемиядан шаршаған халық үшін ақжолтай хабар болғаны сөзсіз. Меруерт қанағат, Түркиядан.